Құрма – қасиетті Құранда аталған жемістердің бірі. Иман келтіргендерге жәннәтті әзірленген небір дәмді тәтті астардың ішінде құрмада айтылады. Алла Тағала Құранда ерекше атап өткен бұл жемістің химиялық құрамын зерттеген тұста көптеген пайдалы заттар анықталған. Оның нәзік, тәтті әрі құнарлы сипатымен бүгінгі таңда көптеген әлем елдеріндегі маңызы зор жемісті қазақстандықтарға қасиетті Мәдина қаласының сан ғасырлық тарихы бар бақтарынан тікелей жеткізіп, сапалы құрма ұсынуда Асыл Құрма компаниясының алар орны ерекше. В целом по Казахстану являемся единственным официальным импортером. Асыл серіктестігі әлемдегі ең сапалы құрма өндіруші компаниялардың Қазақстандағы ресми өкілі. Біздің серіктестер құрманы жеткізуші ғана емес, әрі өндіруші компания. Мәселен, оның Мәдина және Аль-Касим қалаларында екі плантациясы бар. В городе Медина и в городе Аль-Касим в Саудовской Аравии. Осы Рамазан айы келгенде осындай бір дүкендерді іздеп, тыныш таппай кетеміз. Соның бірі бір көңілді қуантатыны осы бір дүкеннің ашылуы, яғни асыл дүкеннің ашылуы және оның ішіндегі сатылатын нәрсенің тек қана мынау құрмаға байланысты дүниелердің. Яғни ораза айындағы дәп керекті нәрселер осы жерде. Жалпы көп жерге барсаң бір нәрселермен шатастырып жатасың ғой, мысалға су сататын жерде басқа нәрсе де сатылады. Ал мына жерде бір мені қуантқаны, ең алғашқы аузыңды ашқандағы керекті нәрсе құрма болатын болса, сол секілді сол уақыттағы керекті нәрселер ғана бар екен де, маған бір қуантып тұрған жағдай осы. Мәдина қаласының ең үздік құрма өндірушілері мен қоян-қолтық жұмыс істейтін Асыл компаниясының Астана нарығына келгеніне бір жылдың төңірегі болды. Асыл компаниясы осы аз уақыттың ішінде тұтынушыларға жоғары сапалы, тексерістен мұқият өткен өнімдер ұсынды. Полностью оригинальный, да, сертифицированный товар. Біз жеткізген құрмалар толықта сертификатталып, ешқандай қоспасыз өндіріледі. Біздің Астанадағы фирмалық дүкенімізден кез келген уақытта алсаңыз болады. Одан бөлек дүкенімізде сыйлық қаптамаларымен қапталған құрмалар да бар. И также есть традиционная арабская подача. Жалпы ораза кезінде осы бір қонаққа шақыра қалғанда да не алып, не барып, не қоятыныңды түсінбей қаласың. Соған бір адаспай табатын, қолың астап барсаң ұялмайтын және алып барған затыңның тікелей өзінің отанынан, яғни сол Мединадан арнайы келген құрмалар, енді бұл жаққа барып, бұл құрманың сол жақтан дәмін татқан кісілер бұл туралы жақсы біледі. Аузының суы құрып, сол құрманы іздеп жүреді. Сол бір кісілерге сүйіншіліп жеткізетін магазин екеніне мүмкін көзім жетті. Бүгін соның дәмін татып, бүгін емес, алпы барған жеріме осылы құрманы апарғанда, сол жерден дәм татқан кісілердің барлығы, шіркін, мына құрманы өзіңмен бірге сол жақтан алып келдің бе, барғанда алып келдің бе, осылы қайтып сақтадың деп сенбей жатады. Соның айғағы ретінде осы бір дүкеннен керекті нәрселердің бәрін тауып жатырмыз. Дүкенде құрмадан бөлек жаңғақ қосылған құрма, кептірілген жемістер мен жаңғақтар бар. Бұл жерде құрманың аджуа, сигайи патша, хидри, маджуль патша, мабрум, суккари патша және суккари рутап сынды Медине қаласының ең үздік деген жеті түрлі құрмасы сатылады. Әрі бағасы да қол жетімді. Және құрманың не бір түрі, оның қақталған түрі, оның жаңағы осы өзінің қалпында бұзылмай жеткен түрі, оны жаңа дүкеншілерден сұрап жатырмыз ғой, оны біз соншама жерден арнайы Мединеден Дубайға, Дубайдан бері қарай белгілі бір холодильникпен, белгілі бір жаңағы температураның ішінде сақтап, соның дәмін бұзбай, жағдайын бұзбай, күйін бұзбай, келбетін бұзбай, соны арнайы алып келдік дейді. Сондықтан осы бір құрманы алып ауыз ашып тұруға толық мүмкіндік бар. Құрма пальмасы жер бетіндегі ең қасиетті, игілігі мол, пайдасы орасан зор ағаштардың бірегейі. Құрманы пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын мұсылманға ұқсатқан. Себебі шы мұсылман қарапайым болғанымен айналасына пайдалы келеді емес пе? Құрма да сол секілді. Жапырағы түспейді, жеміс беруін үзбейді. Иә, құрма Алла мейірімінің ғажап бір көрінісі. Адамзатқа сый етілген мәртебелі жеміс. Құрма жеміс атаулының мырзасы. Әрі тағам, әрі дәрі, әрі шырын, әрі қуат көзі. Ендеше осы ғажап жемістен дәм татқан сайын шексіз жомарт жаратушымызды еске алып, шүкіршілік қылғанға не жетсін. Арлан Заданов, Берік Мырзабай, асыл арна, Астанадан.